Assalamu alaikum ardaqta ayın. Töl arnanın tikeli eferinde tanımdıq akbaratlar men jağımdı jañalıktar sunatın jaña kün bağdarlaması. Sulağan uaqtpen elesip jaña jumıs aptası da geldi. Esendikte, saulıkta özleriñizben tikeli eferde qayta qavuşıp otırganıñızğa bek quanıştımız körmen. Düysenbi sergek köñir sarkılmaz küş kuvatpen bastalsın. Her şañraqtıñ şattığı artıp ırzık nesibeleriñiz molaya bersin degen tilek bildire otırıp biz bağdarlamamızdıñ Şımıldığın adettegide ademi ənmen türemiz, bizben birge bolınızlar. Tüzü-tüzü jollardı, asullar men jondardı, suretçi dey sondadı dala. Jol jürgende jaydarı, sulu samal maydanı, Көңілімді жайлады жаңа Жол жүргенде жайдары Сұлу самал майданы Көңілімді жайлады жаңа Оу, алыс түзі жолдар мен заула Жүректе отта сезімім барда Жетпіспейтін қиялымда бәрі Бәрі алда Оу, дала шақырады алдан Çeksiz yollarım arman Hele de talay attanamız Uzak yolda Hele talay attanamız Uzak yolda Düzü düzü köşeni Jürüp öken keşedi Kıyal oyum keşedi Samgap Jürüğümde tağırsın Könye yollar jağırsın Gözden basın kaldırsın yollar Jürekimde tangırsın Könye yollar jağırsın Gözden basın kaldırsın yollar Oh, az tüzü yollar men zaula Jürekimde otta sezimim barda Jetpizbeydin kıyalda bäri, bäri alda Oh, dala şağıradı alda Çeksiz yollarım varman Hele de talay attanamız Uzak yolda Hele talay attanamız Uzak yolda Tüzü yollar men zaula Jürekimde otta sezimim barda Jetpizbeydin kıyalda bäri Bäri alda Oh, dala şağıradı aldan Tausılmaytın şeksiz yollarım arman Hele de talay attanamız Uzak yolda Hele talay attanamız Uzak yolda Аймақтың бас арнасында жаңа күн бағдарламасы. Өздеріңізге өнімді қайырлы күн тілеп, біз хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Енді сырбойлықтар үйден шықпай-ақ, тарихи нысандарды виртуалды түрде тамашалап, арнайы бағдарлама көмегімен экскурсия жасай алады. Ол үшін www.virtualmap сайтында орналасқан сыр ескерткіштерінің интерактивті картасын жүктеп алсаңыз болғаны. Бірге жобаға аймағымызда орналасқан 150 археология және сәулет ескерткіші жүктелген. Олардың ішінде көне Оғыз дәуірі, Алтын Орда кезеңіне жататын ескі шаһарлар мен ежелгі асарлар, қорымдар және басқа да сыр тарихымен байланысты ескерткіштер туралы құнды мәліметтер бар. Онда аймақтағы тарихи жерлер туралы ақпараттармен бірге видео, панорамды және 3D өлшемді нұсқасын көруге болады. Тіпті шетелдіктердің де сыр бойындағы тарихи орындармен виртуалды түрде танысуына мүмкіндік жасалған. Айта кетейік, интерактивті картадағы тарихи орындар туралы ақпараттар қазақ, орыс, ағылшын тілдерінде берілген. Біз хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Қазіргі таңда баспалдақты басып көтерілуге ерінген кез келген адам үшін лифт құрылғысы таптырмас көмек. Тек электр қуаты сөніп қалмаса болғаны.
Ал сиз осы алғашқы лифттер мен олардың қалай пайда болғаны туралы білесіз бе? Әлемдегі алғашқы лифттер Францияда 15-ші Людовиктің сарайында тұрғызылған екен. Содан кейін орыс монархтары да өздерінің қысқы сарайларына орналастырған көрінеді. Алғашқы электрлік лифттер секундына 2 метрлік жылдамдықта жұмыс жасаған. Ал қазір көздеген қабатқа көзді ашып жұмғанша жеткіңіз келсе, бір ғана тетікті бассаңыз да лифттің қызметіне жүгіне аласыз. Алайда лифтке мінудің қауіпсіздік ережелерін де есте сақтауды ұмытпаңыздар. Ал оның қандай ережелер екенін арнайы дайындалған бейне ақпаратымыздан бірге тамашалайық. Күнделікті қолданатын құралдарымыздың бірі жеделсаты. Жеделсатының өмірімізді біршама жеңілдеткені рас. Дегенмен лифтіге қатысты орын алатын оқыс оқиғаларда кездесіп жататыны жасырын емес. Ал сіз лифт қауіпсіздігі жайлы не білесіз? Жеделсаты ішінде қалып қоймау үшін оны дұрыс пайдалану керек. Мәселен, жеделсаты шақырғаннан кейін біреуді күту кезінде жеделсаты есігін аяқпен не қолмен тоқтатудың қажеті жоқ. Кейбір көтергіштер автоматты тоқтау жүйесімен қамтамасыз етілмегендіктен, есік жабылғанда қолыңызды не өзіңізді қысып қалуы әбден мүмкін. Және өзіңіз баратын қабатты басқаннан кейін өзге түймелерді баспаған абзал. Егер лифт ішінде қалып қойған болсаңыз, өз бетіңізше әрекет етпей, құтқару мамандарын шақыру керек. Ал лифт ішінде ұялы байланыс болмай қалса, арнайы қоңырау шалу түймесін басыңыз. Есікті өз бетіңізше күшпен ашуға тырыспаңыз. Лифтіге балалар арбасымен кірген кезде баланы қолға алып алған жөн. Өйткені жеделсаты бірден қозғалғанда арба жылжып, не сәби құлап кетуі мүмкін. Сонымен қатар лифт ішінде секіруге болмайды. Және лифт тоқтағанда оның толық тоқтап, есігінің ашылғанын күтіңіз. Сонымен қатар лифтіге шамадан артық жүк тиеуге болмайтынын ескеріңіз. Және жүкті жеделсатының ортасына қойған жөн. Өйткені ауыр жүкті бір шетке ғана қойсаңыз, лифтінің көтергіш темірінің екінші жағы көтеріліп, тепе-тең бұзылуы мүмкін. Лифт күнделікті тіршілігімізге еніп кетті. Сондықтан жеделсаты да ыңғайсыз жағдайға тап болмау үшін жоғарыда айтылған ескертпелерді есте сақтағайсыз. Тікелей эфирде жаңа күн бағдарламасы. Сынап бағанасы едәуір жоғарғы көтерілген шақта жаздың аптап ыстығында баршамыз бір сергіп алу мақсатында жағажайларға барып, өзендер мен көлдерге шомылуға асығамыз. Салқын суға түсу, ыстық құмның үстінде жату мен көл жағасында серуендеу бұл шын мәнінде ерекше әсер сыйлайды. Бұл аптап ыстықтан саялаудың бір жолы әрине. Дегенмен жас балалардың суға шомыла білмеуі, адамдардың судағы қауіпсіздік шараларын орындамауы орны толмас қайғы мен келеңсіз оқиғаға айналуы бек мүмкін. Суға шомылу кезінде болатын жазатайым оқиғалардың негізгі себебі қауіпке мән бермеу және қиын жағдайдан шығуды білмеу. Адам жүзе алмаудың емес, үрейге жиі бой алдырудың себебінен де қайғыға душар болып жататындығын айтады мамандар. Қадірлі көрермен, осы орайда біз бүгін облыстық төтенше жағдайлар департаменті басшысының орынбасары Сайт Молдағараевпен сұхбаттаспақпыз. Тақырыпқа қатысты мейманымызға қояр сауалдарыңыз болса, хабарласыңыздар. Тікелей эфир телефоны 27 90 20, қала коды 7842. Сайт Шазымдаулы, бағдарлама төріне қош келдіңіз. Әлгінде ғана айтып өткеніміздей, жалпы маусым айының алғашқы күнінен ақ осы біздің еліміз бойынша қалыптасқан дәстүрге сай суға шомылу маусымы басталады. Бұл әрине өте қарбалас кезең десек болады төтенше жағдайлар қызметкерлері үшін. Жалпы осы жағажайларда арнайы жарақтандыру, құтқару бекеттеріне арнайы бір қондырғыларды орналастыру бағытында және де осы келеңсіз оқиғалар, айтып келмейтін апаттардың алдын алу бағытында ұйымдастырылып жатқан мынау кешенді және жоспарлы жұмыстар туралы сұхбатымызды бастасақ. Саламатсыздар ма, құрметті көрермендер. Енді бізде облысымызда қазір суға түсу маусымы бірінші маусымынан басталды. Соған қарамастан біздің облыс тұрғындары ол ертеректен бастап бізге суға түсті ғой. Осы мамыр айынан бастап бізде суға түсті. Қазіргі таңда осы суға байланысты 14 оқиға тіркелді. Одан 15 адам қаза тапты. Оның ішінде 6-ау соның жас балдар болып тұр қазіргі таңда. Енді бізде төтенше жағдай департаментінің жедел құтқару қызметінің қызметкерлерімен, құтқарушылармен күнделікті қазір рейдтік іс-шаралар жүріп жатыр. Сағат сол 13:00-ден 21:00-ге дейін осы бізде облысымызда 64 суға түсуге қауіпті аймақ бар. Сол қауіпті аймақта рейдтік іс-шаралар жүргізіп жатыр. Мынау қазір біздің облыс тұрғындарына карантиндік іс-шараға қарамастан сол
қауіпті аймақтардың бәрінде әлі суға түсіп жатыр. Осы енді қауіпті аймақтарда бізді тікелей эфир тамашалап отырған көрермендерімізге айтып өтсек, жиі баратын мынау өзен көлдер қандай халықтарда? Бізде мынау Қызылорда халқының негізгі түсетін жері бізде мынау Сталин каналы дейді. Содан кейін мынау Сырдария өзенінің бойында. Бізде енді Сырдария өзенінде қазір бізде өздеріңіз білесіздер, күнде көріп жүрсіздер, су аз. Содан кейін барып, бұрын енді шетінде жүріп суға түсетін болса, қазір ортасына да ғой су. Сол барған кезде бірденен жаңдай шұңқырларға түсіп кетеді де, содан паниковать етіп, содан өліп кетіп жатқан адамдар көп. Сосын Сталин каналында қазір енді су көп, ағысы қатты. Ол жерде де сондай балалар көп суға түсіп жатыр. Бізде мына рейдтік шаралар жүргізеді қызметкерлер. Бірақ сол рейдтік шара жүргізіп жатқан кезде біздің қызметкерлерді көрсе, жас балдар қашып кетеді де, сол біздің қызметкерлер кетуін қарап тұрады да, сол қалай кетеді, артынша келіп қайтадан сол жерге суға түсіп жатады. Сосын қазір мынау күн ыстығына байланысты семьялармен, сосын ұжымдармен қазір осындай көл, өзен көлдердің жағасына барып демалу көп болып жатыр. Сол демалу кезінде де мынау ішімдік ішеді де, содан арты суға түсіп, арты қайғылы оқиғаларға әкеліп жатыр қазіргі таңда да. Енді қазіргі таңда осы мынау суға түсу шекараларын белгілеу жұмыстар қалай болып жатыр? Қазір өзіңіз айтып өткен мынау 60-тан аса суға түсіру орындарында осы жұмыстар атқарылған ба? Иә, бізде осы 64 қауіпті аймаққа 139 осы не ескерту тақтайшаларын ілінді. Бірақ сол тақтайшаларына қарамастан енді көп адамдар сол тақтайшаларды құлатып кетеді, сындырып кетеді. Біздің қызметкерлер сол көзін ала бере, соны сындырып тастайды да, ары қарай суға түсе береді. Сондай жағдайлар орын алуда. Қазіргі таңда енді біздің төтенше жағдай департаментінің қызметкерлері ғана емес, осы полиция департаментінің қызметкерлерін қосып, мынау ішімдік ішкен, сосын осы карантин режимін бұзған адамдарға осы ескерту жұмыстары жасалып жатыр. Содан кейін бізде осы мынау сенбі жексенбі күндері күшейтілген құрамда шығады. Бұл жерде бізде мынау төтенше жағдай департаментінің қызметкерлері, сосын осы жедел құтқару жасағының қызметкерлері, полиция департаментінің қызметкерлері осы сосын арасында осы баспасөз ақпарат құралдарының мамандарын да алып шығып, қазір сонымен рейдтік іс-шараларын жасап жатырмыз. Бізде кеше 29 мамыр мен 10 маусым аралығында бізде балық ұстауға тыйым салынған мезгіл болатын. Ол кездерде бізде орман шаруашылығы және қызметкерлерімен біріккен рейдтік іс-шаралар жүргізілді. Ол жерде енді заңсыз балық ұстағандарға ұстап, соларға жаңдай әкімшілік шаралар көрілген кездер болды. Енді балық аулау кезінде бізде өздеріңіз білесіздер, жыл басынан бері 3 адам бізде суға кетіп қалды. Олар енді бізде балық ұстауға шығады қайықпен, жаңда қауіпсіздік шараларын сақтамайды, үстіне жаңда құтқару жилеттерін кимейді, қайықтары жаңда құтқару құралдарымен қамтамасыз етілмеген. Сонымен теңізге, болмаса көлдерге шығады да, сол жерде байқамай суға кетіп қалған жағдайлар болды. Енді құтқару жилеттеріне қатысты, жалпы енді қазіргі таңда біздің аймағымызда жеке өзен көлдер көп. Арнайы жағажайларға осы тұрғындарымыз барған кезде сол көлдің иелері құтқару жилеттерін өздері беру керек пе, әлде әрбір тұрғын өзімен бірге алып жүру керек? Жоқ, мысалы біз кеше 10 маусым күні мынау Арай паркте осы шеберлік сабағын өткіздік. Сол Арай парктің құтқарушыларына, жаңадан келген құтқарушыларына. Сол жерде мысалы ол қайық болсын, тағы да қосымша жаңдай суда жүретін құралдар болатын болса, сол жердің егесі деп айтамыз ғой, сол құтқару жаңдай жилетімен қамтамасыз ету керек ол жерді. Содан кейін сол жерде сол құтқарушылар бізден арнайы сабақтардан өту керек болатын. Біз енді сол жерде шеберлік сабағын өткіздік, одан кейін сол Арай парктің құтқарушыларымен 10 күндік сабақ өткіздік мына жедел құтқару жасағының базасында. Сол қалай құтқару керек, құтқару құралдарымен қалай жұмыс жасау керек, алғашқы медициналық дәрігерге дейінгі медициналық жәрдемді қалай көрсетеміз, сол бойынша 10 күндік сабақ өткізіп, оларға біз жаңағыдай осындай
құтқару операцияларына қатысуға болады деген анықтама бердік. Иә, олар енді бізде қазір полноценный құтқарушылар деуге болады. Олар сол именно Арай паркінің айналасында болып жатқан осындай төтенше жағдай, судағы оқиғалар болатын болса, сол кісілер енді қазір жауап береді қазір. Иә, енді осы суға шомылу маусымында жұмыстары қызып жатқан кәсібилерінің барлығына осы халықты шақырып, арнайы бір суға шомылу науқанына шақырып жатқан осы кәсібилерінің барлығының рұқсаты бар ма деген сауал бар. Рұқсат қалай беріледі? Енді бізде осы суға түсуге рұқсат берілген үш ақ жағажай бар. Оның біреуі Шиелі ауданында болатын болса, екеуі осы Қызылорда қаласында. Арай несі пляжы, содан кейін бар Белкөл кентінде орналасқан сол жағажай. Сол екеуінде ғана бізде рұқсаты берілген әкімшілік тарапынан. Құтқарушыларының бәрі жаңағыдай біздің неден өткен, сабақтан өткен анықтамалары бар. Ал басқа жерлердің бәрі бізге қазір тыйым салынған. Мынау бізде анау Шиелі ауданында Қанқожа көлін білесіздер. Ол жақта осы сенбі жексенбі күндері адамнан көп болады. Иә, ол жерде қауіпсіздік ережелерін сақтау аз өте. Біз енді сол Шиелі ауданы төтенше жағдай бөлімінің қызметкерлерін жібереміз сол жерге, енді сол қауіпсіздік шараларын сақтатуға, сосын үнпарақтар таратамыз қауіпсіздік шаралары бойынша. Бірақ енді соған қарамастан өткенде сол жерде бір адам суға кетіп қалды. Бірақ енді қасындағы достары шығарып сол больницаға баратқан жолда енді өкінішке орай ол қайтыс болды. Сайт жазында ғой, енді жалпы осы мынау келеңсіз оқиғаларға тап болған жандарды дер кезінде құтқарып қалған деректері туралы да айтсақ, төтеншеліктер енді қазіргі таңда бұл орайда қандай нәтижелі жұмыстар көрсетіп жатыр? Жалпы қанша адамның өміріне араша түсті осы 15 адамнан бөлек? Бізде енді осы биылғы кезге бір адам құтқарылды. Осы біздің қызметкерлердің құтқарылғаны ғой. Сол, ал былайынша жағажайда ескерту жасап жүрген қызметкерлер былайынша көп, суға түспен кетті. Оның бәрін енді құтқарылды деп айта беретін болсақ, ол негізі көп болып кетеді ғой. Бірақ енді сол былайынша құтқарғанымыз сол біреу қазір. Осы суға кетіп жатқан адамды алып шыққанбыз. Қазіргі таңда енді баршамызға белгілі, мынау еліміздің жастары, түлектері ұлттық бірыңғай тестілеу науқанында тапсырып жатыр. Алдарында үлкен сынақ күтіп тұр. Жалпы енді мынау қалыптасқан дәстүрге сай осы жастар қауымы барлығын аяқтағаннан кейін, тестті бітіргеннен кейін суға шомылатын кездері бар. Бұл орайда енді жыл сайын түрлі оқиғалар пайда болып жатады. Арты осы қайғыға душар болып жатады. Жалпы енді қазіргі таңда осы мынау барлық өзіңіз айтып өткен 64 өзен көлдерге өздеріңізден бөлек, мынау төтеншеліктерден бөлек қоғамдық құтқарушылар, еріктілер қауымы тартылып жатыр ма? Волонтерлармен бірге іс-шаралар бізде жаңағы сенбі жексенбі күндері жаңағы айтқаным. Сол волонтерларды да біз не қыламыз, осы біздің іс-шараларға араластырамыз. Енді мынау жаңағы өзіңіз айтқандай, мынау ұлттық тесттен кейін бізде жастардың бәрі сол жаңағыдай көпірлердің үстіне барады, сол суға түседі. Ол кездерде де енді бізде осы волонтерлар, полиция қызметкерлерін, осы баспасөз ақпарат құралдарының қызметкерлерін бәрін осы іс-шараға араластырамыз. Себебі біздің жалғыз төтенше жағдай департамент қызметкерлерінің бәрінің бірдей шамасы келе бермейді, көп. Сондықтан осы іс-шараға араластырамыз ғой біраз қызметкерлерді. Бұрын енді бізде полиция департаментінде мынау конный взвод бар еді, атпен жүретін полиция қызметкерлері. Қазір таңда ондай не таратылды да, қазір бізде мынау патрульдік полиция қызметкерлерін қазіргі таңда осы пайдаланып жатырмыз осындай іс шараларға. Енді аптап ыстық басталған кезде осы жүз алса да жүз алмаса да өздерінің достарымен, жолдастарымен бірге қызық көрмек ниетте өзен көлдерге баратын жандар бар. Енді олармен бірге суға түсіп үйреніп кетемін деген сеніммен суға түскеннен кейін мынау ажал құшып жатады. Жалпы енді осындай жандарды, мынау өзен көлдерде жүзе алмайтын жандарды бір оқытатын қазіргі таңда мамандар бар ма? Бізде мынау жедел құтқару жасағының қызметкерлері мынау карантинге байланысты қазір тоқталып қалды. Әйтпесе алдыңғы уақыттардың бәрінде осындай бізде жүзуге үйрететін осы сабақтар өтетін тұғын. Одан кейін бізде мынау жазғы лагерьлер бар. Осы жазғы лагерьде осы оқушыларды осы жүзуге үйрететін тұғын. Ол жерде біз енді дене шынықтыру пәнінің мұғалімдерін осы іс шараларға пайдаланатын тұғынбыз. Өйткені олар сол төрт жыл институтта оқыған кезде осы жүзуді ол жерде енді үйретеді.
Содан кейін сол үйренген білімдерін сол балдарға үйретуге біз сол кісілерге жүктейтін тұғымыз. Осы карантинге байланысты қазір ондай іс-шаралар қазір енді тоқтап тұр. Енді қазір Сырдария өзеніне қарайтын болсақ, су аз. Дегенмен енді жыл сайын түрлі себептермен мынау өз-өзіне қол жұмсау деректері де тіркеліп жатады осы Дарияның бойында. Осы біздің Сырдарияның бойындағы қауіпсіздік туралы айтсақ, қазіргі таңда енді құтқарушылар барлығын қарап отыратын мүмкіндікте емес шығар. Әрбір нүктесіне дейін жалпы енді бейне бақылау орнату жұмыстарына да бір тоқталсақ. Бізде ондай бейне бақылау нелері орнатылып жатқан жоқ. Өйткені оған енді қазір қаражат жағы шамалы қазір білесіздер ғой, қазір тапшылау болып тұр. Енді негізінен бар ма қазір? Қазір жоқ. Ешқандай жер бейне бақылаумен көрінбейді. Бейне бақылау жоқ, ондай қарамаймыз. Бізде енді құтқарушылар, бізде қазір Дарияда қатты су түсіп кетті. Кеше осы суға түскенге дейін екі қайықпен осы Сырдария бойында қазір бізде анау патрулирование дейді, сол патрулирование жүретін тұғын. Қазір енді қазіргі таңда мынау біздің қайықтарымыздың асты тиіп қалып жатыр да, осы Сырдария өзенінің бойында жүре алмай жатыр. Содан кейін қазіргі таңда тек автокөліктермен ғана жүр. Мынау Сталин каналында, мынау осы Сырдарияның бойында қазір тек осы немен ғана, автокөлікпен ғана жүріп отыр. Ал ертең енді су көбейіп жатса, тағы да осы қайықтарды шығарамыз. Оқу жаттығу болды ма биыл? Оқу жаттығу болды. Бұл енді осы суға шомылу маусымы басталатын алдында 30-шы апрель дейміз ғой енді. Сәуірде департамент басшылығы бастап осы Сырдария өзенінің бойында құтқарушылармен, сүңгуірлермен бірінші оқу жаттығуды сол кезде бастадық осы шомылу маусымына байланысты. Одан кейін осы апта сайын осы құтқарушылармен осындай іс-шаралар өткізіліп тұрады бізде. Сайт жазында ғой, енді жалпы көптің көкейінде жүрген сауалдардың бірі мынау жағасы жарқабақ, түбі ұйық болатын өзен көлдер қазір кімнің бақылауында? Кім жауапты бұл өзен көлдерді бақылап отыруға? Қазіргі таңда өздеріңіз білесіздер, өзен мынау көлдердің көбісі қазір жеке иелікте қазір. Жеке иелікте көбісі жаңағыдай балық шаруашылығын жүргізеді. Одан кейін енді ондай жеке не болғаннан кейін ол жерлерге біз барып енді қазір президент мораторий жариялады осы кәсіпкерлікке байланысты. Тек үгіт насихат жұмыстарын ғана жүргіземіз ол жерлерде, ал басқа жаңағыдай былай істе былай істе деп ондай жұмыстар қазір біздің таңда жүргізіліп жатқан жоқ, жүргізілмейді. Мынау енді бағдарлама барысында өзіңіз айтып өткен ажал құшқан 6 балаға қатысты. Жалпы енді олар өздерінің ата аналарымен бірге суға шомылуға барған ба, әлде ата аналарынан бөлек өздері қызық қуып барған ба? Бұлар енді ата аналарының қарауынсыз барған. Ата аналарының қарауынсыз осы шығып кетіп шомылып келем деп кеткен, достарымен кеткендер бар. Мысалы Жалағаш ауданында достарымен барған автожол көпірінің астына суға түскен, сол жерде бір бала сол суға кетіп қалды, 10-ші класс оқитын бала. Сол сияқты кішкентай бала мысалы есігінің алдында қарққа, бір жасар бала, ол да ата ананың қарауынсыз жүгіріп жүріп есігінің алдында қарққа түсіп кеткен, содан ажал құшты. Сосын енді өздеріңіз білесіздер, мынау Сталин каналында Тасбөгет кентінің бір 10 жасар бала, мысалы оны 3-4 күн іздеп оны әреңдегенде таптық. Осы Сталин каналына суға түсуге барған, ол кезде как раз ағыс қатты болып тұрды да, сол батқан кезден баланың салмағы жеңіл, сол күріштіктен бірақ шықты ғой, сол күріштіктен тауып алдық қой, күріштіктің каналына. Біз енді құтқарушылармен қайықпен де екі жағасында да сосын автокөлікпен де жүріп іздеп шараларын жүргізіп жаттық, бірақ енді сол Абай ауылының тұрғыны сол күріштіктің каналынан сол шлюзден өтіп кеткен ары қарай. Жалпы енді осы белгіленген тәртіпке сай жоғалған адам қанша күнде іздеп табылуы керек? Негізі үлкен адамдар, арақ ішкен, ішімдік ішкен адамдар болатын болса, олар енді бір күнде, ары кетсе екі күнде судың бетіне шығады. Ал мынау жас балдар сол 10-кіде 2 күн 3 күн ғой, өйткені қанша дегенмен организм аналарды сияқтымыз таза болады да, судың астында біраз жатып қалады олар. Сосын күн жылы, су жылы болатын болса сол судың бетіне тез шығады. Іздеу жұмыстары қай кезде тоқтайды? Бізде белгіленген күн бар ма? Иә, негізі бізде активный поиск дейді бізде. Ол 3 күн жүреді, сүңгуірлер судың астынан 3 күн іздейді. Содан кейін пассивный поиск дейді, олар 10 күн судың бетінде жүреді. Уже 3 күннен кейін кез келген судың астындағы батқан адам ол судың бетіне шығады. Сол үшін 10 күн судың бетінен іздейді. Содан кейін іздеу тоқтайды.
Осы одан кейін жаңа арыз беруші дейміз ғой жаңағыдай. Мысалы мәйіттің жаңағыдай ата-анасы, туған туысқаны бір нәрсесі болатын болса, сол арыз беретін болса, біз тағы да 10 күн, тағы да жаңағыдай судың бетінде іздеу жұмыстарын жүргіземіз. Сосын тергеу реттілігіне байланысты мысалы полиция департаментінің осындай нелермен, омен де сондай 10 күндік судың бетінде іздеу жұмыстары жүргізіледі. Сайт жазында олай. Енді сөз соңында біз тамашалап отырған барша көрермендерімізге осы суға түсу маусымындағы қауіпсіздік шаралары туралы аз кем айтып өтсек. Енді қазіргі таңда ауа температурасы төмендеді, бір-екі күн болды, салқында болып тұр. Дегенмен енді Қызылорданың ауа райы құбылмалы, бұны баршамыз білеміз. Бір-екі күннің өзінде аптап ыстық басталып кетуі мүмкін. Сондықтан көрермендерімізге арнайы қауіпсіздік шараларын айтсақ. Енді қазір суға түсуге тыйым салынған жерлерге суға түсуге болмайды біріншіден. Екінші осы тек белгіленген жағажайлар бар. Тек сол жерлерге суға түсу керек. Осы жаңа айттым ғой, үш жағажай, сол үш жағажайда ғана суға түсу керек. Сосын енді тағы да бассейндер бар ғой, тек сол жерлерде ғана суға. Сосын тыйым салынған жерге осы реті келсе суға түспеу керек. Содан кейін ішімдік ішкеннен кейін мынау судың жағасына жақындау болмайды ғой. Сосын енді мынау суға түскеннің өзінде де бір 10-15 минут суға түскеннен кейін сыртқа шығу керек, өйткені қазір ауа райын білесіздер, су ондай қатты жылып жатқан жоқ. Сосын өзіңізді қолайсыз сезінсеңіз судың жағасына шығу керек. Мен жоқ, арға жүзе беремін деуге болмайды. Одан кейін мынау жас балалар, негізінен жас балдар сол ата-аналарын қарауынсыз мынау судың жағасына бармаса екен дейміз ғой. Иә, ата-аналары сол балдарына еге болса екен. Қазір мынау өзен көлдердің барамын да қазір суға түсемін де қайтып келемін деген ойлар болады балдарда. Соны бақылауда ұстаса осындай бізде жағдайлар болмаса еді деп ойлаймын да. Арнайы рұқсаты бар, белгіленген жерлерге барып суға түсіп, дегенмен соңы осы қайғылы оқиғаға ілесіп кетіп жатқан жағдайлар болса, бұл іске кім жауапты? Жалпы кәсіп иесі тартылады ма осы көлдің егесі? Бізде енді ондай жағдайлар әлі тіркелген жоқ. Бірақ енді қауіпсіздік шараларын сақтамаса кәсіпкер неғылады, жауап береді. Өйткені ол жерде енді арнайы оқытылған жаңағыдай құтқарушылар бар. Сол жерде бәріне қарап отыру керек болар. Сосын бізде ондай жағажайларда ондай адам батып кететіндей ондай жер жоқ қой. Бізде енді бәрі саяз жер, бәріне қоршау қойған. Ол жаңағы терең жеріне суға түсуге жібермейді олар. Алғыс айтамыз Сайт Жазындаұлы, бағдарламамыздың төрінен табылып мазмұнды сұхбат құрғаныңызға, маңызды мәліметтермен бөліскеніңізге, жасап жатқан жұмыстарыңызға береке табыс тілейміз. Аман сау болыңыз. Хорошо, рахмет. Thank you.
батырдың ұлы жаңа келді мен болам. Сол кезде де жаным мана өзің менен тең болам. Сырда туған сырдың ұлы жаңа келді мен болам. Жаса тарастыне пірді жаса Пушкин еділді. Неге маған жырламасқа сырда туған елімді. Жаса тарастыне пірді жаса Пушкин еділді. Неге маған жырламасқа сырда туған елімді. Төл арнада жаңа күн бағдарламасы біз хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Қазіргі уақытта электр қуатын үнемдеу жаһандық мәселеге айналды. Электр қуатын көп тұтыну оны өндіруге жұмсалатын шикізат көздерін көп пайдалануға ғана емес, жаһандық экологияға да көп залал келтіруде. Сондықтан адамзат болашағы үшін алаңдайтын әрбір азамат электр қуатын күнделікті тұрмыста үнемдей алудың алғышарттарын білуі қажет. Үнемдегенде ұялы телефон, ноутбук секілді құрылғылардың зарядтағышын тоқтан үнемі ажыратып отырыңыз. Себебі, розеткаға қосылып тұрған құрылғы энергия тұтынады. Басқа жаққа бірер күнге кетер болсаңыз, шамды өшіріп қана қоймай, розеткадан телевизор, музыкалық аппараттарды ағытып кетіңіз. Мұндай құрылғылар тоққа қосылып тұрса да, аз да болсын энергия шығындап отырады. Сондай-ақ энергия үнемдеу үшін шаң сорғыштың қоқыш қапшығын және фильтрін дер кезінде ауыстыру қажет. Өйткені бітеліп қалған немесе шаңға бөккен қоқыс қапшықтан шаң сорғыштың жұмысы ауырлап қалыпты нормадан көп қуат жұмсайды. Автоматты кір жуғышқа мөлшерден артық кір салып жууға да болмайды. Бұл жағдайда оның моторына күш түсіп, ол 10-15% мөлшерден артық қуат жұмсайды. Және киімдердің түрлілігіне байланысты жуудың бағдарламалары белгіленген. Егер қате бағдарлама таңдаған жағдайда энергия шығыны 30%-ға артады. Есте сақтайтын жайт, тоңазытқыш ас әзірлейтін плиткаға жақын тұрмағаны абзал. Егер тоңазытқыштың маңдайындағы жылу 30 градусқа жетсе, тоңазытқыш ішіне қойылған тағамды салқындатуға көбірек қуат жұмсап, тоқты 2 есе артық тұтынады. Дер кезінде мұздатқыш камерадағы қатып қалған мұзды жібітіп, тазалап отырғанның да пайдасы бар. Себебі қалың мұз қабаты азық-түлікті салқындатуға кедергі жасайды. Әрі тоңазытқыштың электр қуатын көп тұтынуына әкеліп соғады. Төл арнаның тікелей эфирінде танымдық ақпараттар мен жағымды жаңалықтар ұсынатын жаңа күн бағдарламасы. Бағдарламамызға жаңадан қосылған көрермендеріміз болса, күн нұрлы болсын дейміз. Бүгінде нарықтағы заманауи әрі әмбебап смартфондар арқылы фото және бейнелерді түсіріп, оны өңдеп қана қоймай, қажетті ақпаратымызды жинақтап, арнайы бағдарламалар арқылы күнделікті жұмысымызды жасауға болады. Мамандар алдағы 10 жылдықта смартфондардың функциялары жетілдіріліп, тіпті компьютерлік қондырғылардың орнын ауыстыратынын айтады. Смартфондар туралы қызықты деректерді айтар болсақ, зерттеушілердің тұжырымына сәйкес, әрбір адам орташа есеппен күн сайын телефонына 110 рет қарайтын көрінеді. Ал ең алғашқы жұқа смартфондар Корея мемлекетінде жасалған болса, оның қалыңдығы небәрі 6,9 мм, салмағы 400 грамм болған екен. Заманауи смартфондар туралы сізбен бізге беймәлім қызықты деректерді сіз білесіз бе айдарынан бірге тамашалайық. Қайнаған смартфон нарығында Корея, АҚШ, Қытай компанияларынан өзге алпауыттар жоқ сияқты көрінуі мүмкін. Десе де жапониялық Sony, Panasonic, Kyocera, Sharp сияқты брендтерді назардан тыс қалдыруға болмас. Мысалы, әрдайым бір детальдің түбіне жетуге құмар жапондар Kyocera KY01L деген ең жұқа смартфон шығарыпты. Бұл жұқа нано смартфондар категориясына жатады. Қалыңдығы 5,3 мм, салмағы 47 грамм. Нано смартфонды кішкентай қалтаға, тіпті әмиянға салып қоюға болады. Себебі көлемі қарапайым банк картасы сияқты. Шағын смартфоннан сыйымды аккумулятор талап ету әбестік болар, бірақ оның батареясының қуаты 2 күнге жетеді. Олай болуы заңды, өйткені смартфон аса ауыр процестер жүргізе алмайды. Монохромды дисплейінің диаметрі бар болғаны 2,8 дюйм, яғни 7,1 см. Сондай-ақ оның қуатын корпустың негізін құраған электронды қағаз үнемдейді. Құрылғының камерасы жоқ, бірақ 4G LTE модулі бар. Оперативті жүйесі ықшамдалған Android. Қосымша бағдарламалар орната алмайсыз. Тек өзінде бар бағдарламаларды қолдануға болады.
смартфонды жарыққа шығарған Kyocera мен NTT Docomo ұялы байланыс операторының көздегені минимализмді сүйетін және интернетке тәуелділігінен айыққысы келетін қолданушылар екен. Nano смартфон 2018 жылдың қараша айында сатылымға шығады. Бағасы $280. Kyocera KI-O1L әзірге әлемдегі ең жұқа смартфон. Осы тәрізді жаңалықтарды ести отырып, адамның мүмкіншілігі шексіз екендігін байқайсың. Ал бойыңыздағы күш пен арманыңыздың асқарына жеткізер мүмкіндіктерді ашатын кілт, ақыл ой санаңыздың көкжиегін кеңейту. Білімге ұмтылайық, білгенімізді іске асырайық. Тікелей эфирдегі бағдарламамызды одан әрі жалғастырамыз. Еліміздің жасыл экономикаға көшуі бойынша тұжырымының бір бағыты тұрмыстық қалдықтарды өңдеуді жетілдіру болып табылады. Экологиялық ахуалдың жақсарту мақсатында қажетсіз тұрмыстық қалдықтарды сұрыптап, қайта өңдеу мақсатында бүгінде еліміз бойынша 200-ге жуық кәсіпорын іске қосылып, қарқынды жұмыс жасауда. Солардың бірі аймағымызда орналасқан Қызылорда қағазы жауапкершілігі шектеулі серіктестігі. Кәсіпорын макулатура, картон және қағаз қалдықтарын заман талабына сай өңдеп, тұрмысқа қажетті сан алуан тауар түрлерін жасауда. Қадірлі көрермен, осы орайда біз бүгін Қызылорда қағазы жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің директоры Ғибрат Байсейітовпен сұхбаттаспақпыз. Мейманымызға қояр сауалдарыңыз болса, хабарласыңыздар. Біз әдеттегідей тікелей эфирде жұмыс жасаудамыз. Тікелей эфир телефоны экранның төменгі бөлігінде көрсетулі. Ғибрат Мұратұлы, бағдарлама төріне қош келдіңіз. Жалпы бүгінгі таңда мынау әлем бойынша жасыл экономикаға бет бұру өте маңызды саналады. Бұл орайда енді өздеріңіздің кәсіпорындарыңыз Қызылорда қағазы жауапкершілігі шектеулі серіктестігі үлкен жұмыстарды атқарып жатыр. Мынау арнайы қағаздарды, қажетсіз қағаздарды, макулатураны қайта өңдеп, осы халыққа қажетті өнімдерді жасап шығарып жатырсыздар. Әрине, бұл қуанышты өзіміздің елімізде, аймағымызда осындай кәсіпорындардың жұмыс істеп тұрғаны. Жалпы енді бүгінде жұмыс барысы қалай болып жатыр? Қандай жаңа жобаларыңыз бар? Біз енді қазіргі таңда тек қана бір түрлі дәретхана қағазын өндіреміз. Аты Ақ Ниет брендті. Енді келешекте мынау карантинге байланысты шет регионға шыға алмай жатырмыз. Салфетка, бумажный полотенце шығаратын ойымыз бар жақын арада. Бәрекелді. Жалпы енді қуаттылығы төмендеп қалған жоқ па мынау елдегі жағдайға байланысты кәсіпорын? Иә, әрине төмендеп қалды. Өткені қазір барлығы енді онлайн жұмысқа көшкеннен кейін мынандай қағаз қалдықтары шығу азайды. Сол себептен бізге де осы індет қиынға қиын болып жатыр осы маңайда. Енді өзіміздің карантинға дейін жинаған өзіміздің енді қорымыз бар. Біршама тонна макулатура жинап қойғанбыз. Пока енді соны қолданып, продукцияны тоқтатпастан шығарып жатырмыз. Енді өзіңіз айтып өткен Ақ Ниет дәретхана қағазы қазір қайда сатылып жатыр? Халықтың сұранысы бар ма? Жалпы өздеріңіз пайдаланасыздар ма бұл өнімді? Да, өзіміз пайдаланамыз. Ол қаланың магазиндерінде, базарда бар, Сырдария регионында бар, сол жаққа да жіберіледі, Жаңақорғанға қарай жіберіледі. Бірнеше магазиндерде бар бізде. Тек қана жаңағы енді А категория дейді, ол мынау үлкен скиф трейд, мысалы смолдар, Ажар сити, тек қана сондай үлкен магазиндерде жоқ, бірақ мынандай кішігірім магазиндерінде бар. Жұмыс жасап жатырсыздар ма қазір осы өнімдеріңізді осынау ірі мынау дүкендерге орналастыру үшін? Да, біздің өзіміздің жаңа не дейді, оптовик дейді ғой, енді бір мекемемен біз келісім шартымыз бар. Біз мысалға қанша қағаз шығарсақ, сол мекеме алып, өз тарапынан ары қарай сату жұмысы сол кісілердікпен. Дәретхана қағаздарын қазір түрге бөлуге болады. Біреуі қара, біреуі сары, біреуі сұр, біреуі тым әппақ деп. Жалпы сіздердің осы дәретхана қағаздарыңыздың түсі қандай? Біздің қағазымыз цветі сұр болып келеді, оған енді цвет беруші біз қосып жатқан жоқ біз әделіні. Ол первичка, сосын вторичка бөлінеді, бірінші ол мысалға қағаз ағаштан шығады. Ал енді біздің Қазақстанда ондай производство жоқ, біз тек қана қайта өңделген қағазды осылайын пайдаланамыз. Біз ағартатын қоспалар қоспаймыз, тек қана қалай айтсақ, естественно натуральный жолмен жасалып жатыр, ешқандай қоспасыз. Табиғи таза жолмен. Қазір енді сұраныс бар ма? Сұраныс бар, да, әрине сұраныс бар. Бағасы қандай болып жатыр?
Бағасы біз енді өзімізден шығады, 35 теңгемен шығады бізден. Осын енді арғары магазин өзінің енді қоятын, бір теңге қояды, екі теңге қояды дегенде біз арғары енді оған контроль қоя алмаймыз. Жалпы осы біздің еліміз бойынша қалдықтарды қайта өңдеу үлкен бір мәселеге айналды. Дегенмен де бұл қалдықтарды қайта өңдеп қажетті заттарды шығаруда жолға қойылып келеді. 210-ға жуық кәсіпорын бар екен. Жалпы енді бүгінгі таңда осы халық сапасыз, зиянсыз тауарларды тұтыну үшін, пайдалану үшін Қызылорда қағазы жауапкершілігі шектеулі серіктестігі қандай жұмыстарды жасап жатыр. Мәселен енді түрлі қоқыс полигондарынан, қоқыс жәшіктерінен жиналған макулатура қағаздары қандай саластандыру кезеңдерінен, стадияларынан өтіп жатыр қазір. Біріншіден қоқыс полигондардан қағаздар алынбайды, өйткені судың астында қалып қойған қағаз уже жаңағыдай шіруге айналған. Сол себепті ондай қағаздар біз алмаймыз. Екіншіден мысалға больница поликлиникалардан біз қағаз алмаймыз. Өйткені енді жаңағы пациенттің карточкасы бар ма мысалға да, ол енді инфекция болады дейміз, оларды алмаймыз. Енді жаңа залалсыздандыру бойынша ол бірнеше стадиядан өтеді, ол бірнеше бассейніміз бар, ол қайта-қайта жуылып, шайылып, өзінің қоспалары бар, реагенттері соны қосып, сосын мынау жазылған сиялары кетеді, мысалы пищу бумага дейді ғой, ақ қағазды. Соларды кетіріп, 100% сосын пропарка дейді, пармен өңделеді ол. Сосын енді бұл жерде бір инфекция бұл нәрсе қалады деп айта алмаймыз енді. Халыққа алаңдаудың еш қажеті жоқ. Мына медициналық мекемелерден, қоқыс полигондарынан макулатура қағаздарын жинамайсыздар. Осы орайда енді сауал туындайды. Қажетті шикізат қайдан келіп жатыр деген? Біз қалада бірнеше үлкен мекемелер бар. Оның ішінде жаңағы жер қойнауын пайдаланатын мекемелеріміз бар. Уран өндірісі, мұнай өндірісі, сол мекемелерден біз өзіміздің ящиктерімізді қойып қойғанбыз, жаңа экобокс дейді. Солардан толуына байланысты сосын біз қағаздар жинап тұрамыз. Одан бөлек сборщик дейді, ол то есть бірнеше мекемелер бар, олар тек қана жинаумен айналысады да, ол жинап бізге келіп өткізеді ол қағазды. Онда экобокстар енді қазіргі таңда мөлтек ауданның қоқыс жәшіктерінің қасына орналастырылып жатыр ма? Мұндайлар бар ма қазір? Бұл экобокс деген ол коробкадан дайындалатын қағаз, ол мекеменің ішіне, мысалға офис болса, столының қасында орнаға тастамайды жұмыс жасап жатқан сотрудник. Ол жаңағы қайта өңделуге келетін қағазды біздің экобоксқа салып отырады да, сол толған кезде біз өзіміз шығарып отырамыз. Яғни қажетті, қажетсіз де қалдықтар болады? Да, қажетті, қажетсіз. Переработкеге келмейтін қағаздар болады. Ол жаңағы айтқан судың астына тұрып қалған қағаздар, ол уже қайта өңделуге келмейді. Енді жалпы біз тамашалап отырған көрерменіміз болсын, жалпы тұрғындар осы мынау қаламыздың экологиялық жағдайының жақсаруына атсалысып, өздері осындай қағаз өнімдерін жинақтап, сіздерге өткізе алады ма деген сауал бар. Әр қағаздың келісіне қанша сомма берілуі мүмкін? Қала бойынша енді 20 теңгеден басталады. Ол қазіргі мынау жыл мектеп бітіп жатыр, оқу жылы бітіп жатыр. Сол себепті қазір оқушылар хабарласып жатыр. Өзінің қолданбайтын енді ары қарай кітаптары бар, дәптерлері бар, соларды жинап қояды. Ол 20-25 теңге, 30 теңгеге шейін барады қаланың ішінде. Сол қазір енді жастар активный болып жатыр, оқушылар бізге осылайынан жинап өздерінің пайдаланбайтын қағаздарын өткізіп жатыр бізге. Қазір енді біз тікелей эфирді тамашалап отырған көрермендерімізге осы қажетті ақпарды айтсаңыз, қайда өткізуге болады, мекенжайларыңыз қандай? Мекенжай болғанда біз азаннан кешке шейін қалада өзіміздің автокөлігіміз жүреді, қағазды жинап, алдын ала звондап қояды, хабарласып қояды. Біздің жарнамамыз OLX-та да бар, сол бойынша номерін тауып хабарласса, біздің машина өзі соғып, өлшеп, сосын қолын ақшасын беріп кетеді. Қазіргі енді халықтың осы тұрмыстық қалдықтарды бөліп салу көрсеткіші туралы айтсақ, бұл мәдениетті қазір біз қалыптастыра алдық па? Біз әлі Қызылорда, мен басқа өңірді айта алмаймын, бірақ енді Қызылордада ондай бізде әлі жоқ, өкінішке орай. Бізде жаңағы қолданған коланың жаңағы ыдысы, сырты болсын, барлығын жаңағы бір урнаға тастай береді ғой, енді оны жасыратын еш нәрсе жоқ бұл жерде.
Азыр таңда энди өздөрүңүз кандай кәсип орундар менен бирлесип жумуш аткарып жатасыздар? Энди баарчабыз билебиз, болсо Кызылорда өңүрүндө түрлү кәсип орундар бар. Өздөрүңүз секилде мынау катты калдыктарды, турмуштук калдыктарды кайта өңдөп отурган даже ир жоопкерчилик сектору септестиги бар. Мунан өзгө мынау көлүк шиналарын кайта өңдөп арнайы кажетти бурчаткаларды чыгаратын кәсип орундар бар. Азыр байланыштарыңыз бар мы? Biz onlar bende de baylansıp duramız, söylesip duramız. Bırak şimdi onların направлениесi başka bağıtta, bizdikin başka bağıtta o переработка болгонмен biz жинайтын зат бөлек. Даже жер мысалға жаңағы полиэтилен баклажкаларды жинайтын мысалға. Жаңағы автошина дейді. Енді біз бүтін біз макулатура жақ болғаннан кейін бір-бірімізбен ондай кездесе қоймаймыз. Негизинен осы биздин аймагымыздагы элимиздеги кәсипорундар осы шикизаттарды өндүү үчүн чет мамлекеттерге осы катты калдыктарды чыгарып жатат экен. Жалпы энди өздөрүңүз кандай технология колдонуп жатасыздар? Мына чет элдеги колдонуп жаткан технологиялар азыр Кызылорда кагазы жоопкерчилиги шектеүлүү сериктестигинде бар чыгар. Себеби өздөрүңүз де өңдөп өздөрүңүз чыгарып жатасыздар. Энди бул технологиянын барлыгы бир, ал бирок Ол жақтағы қолданатқан оборудование может басқаша шығар, бірақ технологиясы бәрі бір болып келеді. Енді өкінішке орай ол шетелге шығып атыр. Неге? Мысалға біздің өңірде жаңағы даза жер деген мекеме мысалға полиэтилен баклажкаларын жинайды. Бізде ондайды переработка жасайтын мекеме жоқ өкінішке орай. Жаңа енді автошина ол жақты мысалы жаңа бұршаткада шығарып ата сондай полиэтиленге енді шығарса ол керемет болатын еді өзімізден шет жаққа кетпей. Қазір енді қанша адамды жұмыспен қамтып отырсыз? Қазір біз тек қана 50% жаңа күш қуаттылығында жұмыс жасап отырмыз. 7 адам жұмыс жасап жатыр. Қазір таңда неге 50% жасап отырмыз? Өткені бізге енді шикізат жетпей жатыр, жетіспеушілік болып жатыр. Сол себептен біз 100%-ға әлі шыға алмай жатырмыз, өкінішке орай. Шикізатты қажетті көлемде жинау үшін не қажет? Қажетті көлемге халық өздерінің жаңағы қағаз қалдықтарын өртеп жібермей, жаңағы полигонға жібермей бізге осылай тапсырып отса, әрине біздің Қызылорданың жаңағы шығып атқан қағаз қалдықтары бізге жету керек қой негізі. Күндік межелеріңіз қандай жалпы жылдық қуаттылығы туралы айтсақ? Енді жылдық қуаттылығы күніне біз негізі 1 тонна суткісіне біз өңдей аламыз. 1 тонна қағазды. Бірақ қазіргі таңда біз 450-500 кг өңдеп жатырмыз. Жалпы өздеріңіз мынау осы кәсіпорынды ашу барысында мемлекеттік бағдарламаларға қатыстыңыздар ма? Мемлекеттік қолдау болды ма? Енді 2019 жылы ашылған кәсіпорынның аяққа тұрып кетуіне кімдер қолғабыс етті деген сауал? Бұл мемлекеттен біз ешқандай енді ондай көмек алған жоқпыз. Бәрі өзіміз жасап жатырмыз қазіргі таңда. Тек қана енді әкімшіліктен біз енді алғысым айтамын, ол әкімшілікпен бірге жұмыс жасап жатырмыз. То есть ол өздерінің шыққан қағаздарын сосын басқа мекемелерге де жаңағы насихаттап жатыр, бізге осы мекемеге тапсырыңдар, осындай мекеме бар деп насихат жұмысын жақсы жұмыс жасап жатыр сол әкімшілікпен. Алдағы уақытта енді мынау әжетхана қағаздардан бөлек қажетті өнімдерді шығаруды қолға алу жоспары бар ма кәсіпорында? Иә, жоспары жаңа айтқандай салфетка, бумажный полотенце шығарсақ дейміз, содан кейін жаңағы первичный люксовый қағаз, ақ қағаз сондай шығарсақ деген өзіміз ойымыз бар келешекте, құдай қаласа. Жалпы енді кәсіпорынды ашу барысында өзіңізге не қажет болды? Енді сіздің мамандығыңыз қандай деген сауалда туындап отыр. Қызық сауал. Біздің өз мамандығым енді біз газ шаруашылығында негізі жұмыс жасаймын, жасағанмын. Енді бұл кәсіп бастаған кезде ондай бізде маман жоқ. Ондайды білетін, бір жол көрсететін, үйрететін, одан басқаша айтқанда енді халықтың әлі біздің сана сезімі жаңағыдай қағаз қалдықтарын тапсырмайды. Шикізат жоқ. Сондай әлі күнге шейін осындай қиындықтар болып келе жатыр. Кәсіпорынға мамандарды қайдан таптыңыз? Мынау шетелдік мамандар бар ма қазір өзіңізбен бірлесе жұмыс жасап жатқан? Осы сапаны жақсарту бағытында өзіңізге әрдайым келіп бағасын беріп мына жерін бүйтіп жерсең өнімің жақсы болады деген сияқты ақыл кеңестерін айтып тұратын? Жоқ, бізде шетелдің мамандары жоқ, тек қана өзіміз Қызылордан жаңағы тұрғындарын жұмысқа алып өзіміз үйретіп өзіміз көрсетіп
Тек қана қазір өзіміздің жаңағы местный тұрғындар жұмыс жасайды бізде деп. Елдегі нарыққа шығу жоспары бар ма? Қазір қай аймақтарға жөнелтіп жатырсыздар осы дәретхана қағаздарын? Біз енді жаңағы күш қуаттылығымыз төмен болғаннан кейін біз тек қана қазір облыс төңірегінде ғана жұмыс жасап жатырмыз. Байқоңыр қаласына отдельно мысалға жіберіп отырамыз. Байқоңырға отдельно. Тек қана сол облыс төңірегінде құлдарды алмағанда. Өздеріңізбен мынау қажетті мерзімге дейін бір келісімшартқа отыруға мүдделі кәсіпорындар бар ма қазір жеткізіп тұруға? Басқа аймақтардан өздеріңізге хабарласып? Да, басқа аймақтардан бізде жаңағы айтқандай сборщик дейді ғой, енді ол жаңағы орғанда мысалға жинап отқан мекеме бар. Ол мысалға бір газель қағаз жиналған кезде ол где-то бір 2-3 тонна бізге хабарласады. Біз өзіміз машинаны жіберіп, мысалға оны алдыртып аламыз. Дәл солайынан Байқоңырда да бар. Сосын мына Сырдария өңірінде терең өзек жақта бар. Жан жақтан осылайынан жинап, бізге осылайын алып келіп отырады. Біз соны қабылдап, ары қарай қайта өңдеп жатамыз. Түсінікті. Рахмет сізге. Алғыс айтамыз, Ғибрат мырза. Бағдарламамыздың төрінен табылып, мазмұнды сұхбат құрғаныңызға, Қызылорда қағазы жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің жұмыс барысымен таныстырғаныңызға алғыс айтамыз. Жасап жатқан жұмыстарыңызға береке табыс тілейміз. Аман сау болыңыз. Қадірменді көрермен, біз тікелей эфирдегі бағдарламамыздың бүгінгі шығарылымын осы жерден түйіндейміз. Егер біздің бағдарламамызды тікелей эфирде тамашалай алмасаңыздар, www.qizilorda.tv.kz ресми сайтымыздан қайта көрулеріңізге мүмкіндіктеріңіз бар. Жаңа күнде жарқын жаңалықтармен қайта жүздескенше аман сау болыңыздар.